Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Серік Жұманғарин Целиноград ауданына қарасты Родина ауылының тыныс-тіршілігімен танысты. 2000-ға жуық тұрғыны бар ауылда қаладағы инфрақұрылымның барлығы бар. Родина серіктестігі елді мекен тұрғындарына қажетті жағдайдың бәрін жасап отыр. Прошлом году построили здание, буквально через неделю начнем монтаж оборудования. Оборудование уже 75% завезено. Вот котельная, не хватает пара. Родина сүт зауыты күнне 80-90 тонна өнім өндіреді. Табиғи сүт жыл сайын қол жетімді. Серіктестік жұмысшыларының орташа жалақысы 330 мың теңге көлемінде. Кәсіпорын өнімнің негізгі бөлігін елорда нарығына жеткізеді. Қазіргі таңда аумағы 3000 шаршы метр болатын сиыр сауатын қосымша жаңа алаңның құрылысы жүріп жатыр. Бұл сүт өндірісін 2 есеге арттыруға мүмкіндік бермек. Сонымен қатар Целиноград ауданына қарасты Мәншүк серіктестігі де сүт тауарлы ферманың құрылысын бастап кетті. Активно пользуемся государственными инструментами. Біз ауыл шаруашылығын қолдауға қатысты мемлекеттік көмекті алып жатырмыз. Құрылыс монтаж жұмыстары қонының 25% және әр мал басы үшін 4000 теңге көлемінде инвестициялық субсидия аламыз. Қазіргі таңда 1500 бас мал жеткіздік. Сауылған сүтті Родина агрофирмасына тасымалдаймыз. Сондай-ақ вице-премьер Серік Жұманғарин өңір аграрилермен жиын өткізді. Онда көктемгі егіс жұмыстардың барысы пысықталды. Сонымен қатар шегірткеге қарсы жұмыстарда сөз болды. Сондай-ақ жиын барысында ірі ауыл шаруашылығы өндірушілері мен шаруа қожалықтары арасындағы жер салығында үлкен айырмашылық бар екені қозғалды. Қазір біз жаңа бағдарлама бастадық, кең дала 2 деген. Жалпы 180 миллиард теңге көктемгі дала жұмысына жылма-жыл бөлінетін еді. Бейіл кең дала 2 деген бағдарлама арқылы біздер 3,5 есе оны көбейттік, 580 миллиардқа дейін жеткіздік. Оның бір өзінің ерекшесі, бірден фермерларға біз 5% береміз несиені. Себебі біз аграрлық несие корпорациясының ішінде бірден арзандатамыз несиені. Әрине, ол өте жақсы, бірақ біраз сын келтіріп жатыр. Себебі кейбіреулерге қол жетімділігі өте төмен. Неге? Негізі кепілдіктер жетпейді. Кепілдіктер керек. Сол себепте қаражатты бөліп, біздер бірден даму акционерлық қор арқылы біздер қазіргі уақытта 85%-ға дейін кепіл беріп жатырмыз несиенің. Біраз сұрақтар көтерілді мұнда. Жиында көтерілген біраз мәселе алдағы уақытта өнеркәсіп және құрылыс министрлігі өкілдерінің қатысуымен өтетін кеңесте қаралмақ. Лаура Дәулетбек, Дархан Мұжыбаев, Көкше, ақпарат.